21-ші ғасырдағы дамыған ел дегеніміз белсенді, білімді және денсаулығы мықты азаматтар. Жаһандағы өркениет көшін бастаған елдердің қатарына қосылуда басты меже етіп отырған еліміздің кемелді болашағын баянды ету жас ұрпақтың қолында. Елбасы жолдауында айтылған маңызды мәселелерді жұртшылық арасында кеңінен насихаттауды мақсат еткен парламент мәжілісінің бір топ депутаты Жамбыл облысының студент жастарымен де кездесті. Миллионнан астам тұрғыны бар өңір халқының бүгінде 1/3 жастар. Халық қалаулары кездесуде оларға мәңгі ел идеясы төңірігінде жұдырықтай жұмылып, қай кезде де ел үшін, жер үшін аянбай іс етуге шақырды. Президентіміздің жолдауы ең бірінші осы жастарға арналған деп ойлаймын. Неге десе, бүгінгі осы іргені біз қалап жүрсек, осының бәрін жалғастыратын жастар ғой. Сондықтан олардың көз қарастары да дұрыс болу керек. Сондықтан осы білімге, біліктілікке қандай жақын жүру керек, патриоттық сезім деп жатырмыз. Оның бәрі енді төбеден түспейді ғой.